Мектептің іргетасы осыдан 90 жыл бұрын қаланған. Қазіргі таңда білім ошағында 200-ге тарта оқушы оқиды. Көршілес Жөке, Трамбовка және Карловка ауылының балаларын арнайы көлікпен тасымал ұйымдастырылған. Біздің мектепте 1979 жылдан бері күрделі жөндеу жүргізілген жоқ. Біз күрделі жөндеу жүргізілгені туралы жаңалықты қуана қабылдадық. Бұл күрделі жөндеу жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша жүргізілді. Облыс әкімі Ермек Боранбайұлына үлкен алғысымызды білдіреміз. Казгородок орта мектебінде күрделі жөндеу тәуелсіздік күніне арналған ең жақсы сыйлық болды. Мектеп штаттық режимде оқып жатыр. Барлық санитарлық талаптар қатаң сақталған. Білім ошағы мен партасын, сыныптастары мен ұстазын сағынған балалардың сезімі де ерекше. Бүгін мектепке келгенде қуанышты болдым. Мектептің іші өте әдемі болып кетті. Үйде оқығаннан гөрі мектепте өте керемет. Мен бүгін алғаш мектепке келгенде өте қуанышты сезімде болдым. Мектебіміз бұрынғыдан да әдемілініп көркейіп кетіпті. Өз достарымды көріп, жаңа сыныбымды көріп қуанып қалдым. Қуанышта шек жоқ. Мектебіміз таза, жылы, жарық, оқуға барлық жағдай жасалған. Сол себептен мен өзім осы мектепте 25 жыл еңбек етіп қажыған ұстаз ретінде барлық осы мектептің жөндеу жұмыстарына атсалысқан адамдарға шын алғысымды білдіргім келіп отыр. Жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында қазіргі таңда стадионға күрделі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ нұрлы жер бағдарламасы бойынша Степняк қаласында 3 қабатты тұрғын үй салынып жатыр. Тәуелсіздік мерекесі қарсаңында 21 пәтер көпбалалы отбасыларына кезекте тұрған бюджеттік мекеме қызметкерлеріне беріледі деп жоспарланып отыр. Жүрсін Өмірзақ, Самат Қайырбекұлы, Абай Төлеген, Көкше, ақпарат.